Сәлем, құрметті достар! Сіздермен бүгін 4-ші сыныптың 3-ші сабағын бастаймыз. Сабақтың тақырыбы көп таңбалы сандар, сандардың реті. Бірінші есеп. Кестеде көп таңбалы сандар жазылған, оларды қалай оқиды, бірліктер классының атауы айтыла ма, мыңдар классының атауы ше. Кестеде жазылған сандарды оқы. Бірінші класс бұл бірліктер классы. Оның ішінде бірліктер бар. Яғни 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Міне, осы сандар бірліктер болып есептеледі. Одан кейін ондықтар. Яғни бұл 10, 20, 30 деген сияқты сандар. Одан кейін жүздіктер. Бұл 100, 200, 300 деген сияқты сандар. Енді екінші класқа өтеміз. Екінші класс бұл мыңдар классы деп аталады. Яғни мыңнан басталатын сандар. Мысалыға бірлік мыңдар дейді. Мың, екі мың, үш мың, төрт мың деген сияқты сандар. Одан кейін ондық мыңдар. Бұл он мың, жиырма мың, отыз мың деген сияқты сандар. Яғни ары қарай кетсе береді. Одан кейін жүздік мыңдар. Жүз мың, екі жүз мың, 300 мың деген сияқты сандар. Одан кейін бізде 3-ші класс, миллиондар классына өтеміз. Енді бұл жерде бірлік миллиондар. Яғни 1 миллион, 2 миллион, 3 миллион деген сияқты. Одан кейін ондық миллиондар. 10 миллион, 20 миллион. Одан кейін жүздік миллиондар. 100 миллион, 200 миллион деген сияқты сандар. Енді кестедегі сандарды оқиық. Бірінші қатарда 5107 деген сан бар. Екінші қатарда 45008. Үшінші қатарда 345060. Төртінші қатарда 360289. Және де 1 миллион. Келесі екінші есеп, сандарды оқы және салыстыр. Көп таңбалы сандарды жоғарғы разрядтарынан бастап салыстырады. Бұл дегеніміз ең кішкентай класс, бірінші класс, яғни бірліктер классы. Одан үлкені екінші класс, мыңдар классы. Одан үлкені үшінші класс, миллиондар классы болады. Осыған қарап салыстырамыз. Бізге берілген сан 5980 мен 9000. Екеуін салыстыру үшін олардың қай разрядта жатқандығын анықтайық. Бұлар екінші класта, яғни мыңдар классында тұр. Енді екеуде, 5-те 9-та мыңдар классында. Қайсысы үлкен, 9-ы үлкен. Сол себепті 9000 үлкен болады. Енді келесі сан 125 пен 55352-ні салыстыру керек. Бұл жағдайда бірінші класс бар екеуінде де, бірақ бірінші санда екінші класс жоқ. Олай болса, екінші классы бары үлкен болады. Сонда 55352 үлкен. Одан кейін 33000 мен 100050-ті салыстырамыз. Бірінші классы бар, екінші классы екеуінде де бар. Бірақ оның ішіндегі бірлігі, ондығы, жүздігі де бар. Ал келесі санда тек қана бірлігі мен ондығы ғана. Сонда 100 көп болады. 100055 үлкен болады. Келесі санда барлығы да екінші класс болып тұр. 489 бен 213-ті салыстыратын болсақ, 489 үлкен болады. Келесі санда екеуінде де мыңдар классы бар, бірақ оның ішіндегі бірлігі мен ондығы ғана бар 65-те, 650-де бірлігі бар, ондығы бар және жүздігі бар. Сонда 650000 үлкен болады. Одан кейін 999999 пен 1 миллионды салыстырамыз. Мына жерде бірінші класс, екінші класс. Ал миллионда бірінші класс, екінші класс және үшінші класс бар. Сонда үшінші классы бары үлкен болады. Келесі үшінші есеп, сандарды өсу ретімен орналастыр. Өсу реті дегеніміз ең кішкентай саннан үлкен санға қарай ретімен орналасу. Олай болса, өсу ретімен жазайық.
Ең кішкентай сан 100011 болады. Одан үлкендеу сан. Одан үлкендеу сан 101001 болады. Егер мен 101110-ды алатын болсам, ол 110 болып үлкен боп кетті. Ал мына жерде жай ғана 1 боп тұр. Сонда 101001. Одан үлкен сан 101110. Ал одан да үлкен, ең үлкені 110 мың. Я мені? 110 мың. 110 мың 100. Келесі 4-ші ай есебі, мәтінді оқы, шетелдік турист айтылған сандарды жазып алғысы келді, бірақ есуі бойынша жазғандықтан көп қате жіберді. Оған 505-ті атады, ал ол 5005 деп жазды. 550-дің орнына ол 50,000 деп жазды. 5050-дің орнына 500,000 деп жазды. Туристке айтылған сандарды дұрыс жазып көрсет. Бірінші сан 505. 505. Жазайық. Төртінші ай есебі. 505. Ол 5005 деп жазып қойды. Дұрыс емесе. Одан кейін 550. 550. Және одан кейінгі айтылған сан 5050. Енді 4 ай есебі, турист жазған сандарды оқы. Яғни қателесіп 5005 деп жазып қойған еді, соны біз дұрыстап оқу керекпіз. 5005. Бұл 5005 деп жазылады. Келесі сан 50,000. Және үшінші 500,000. Келесі 5-ші есеп, көп таңбалы сандарды разрядтық қосылғыштардың қосындысы түрінде қалай жазуға болады? Мысалда қара, берілген сандарды разрядтық қосылғыштардың қосындысы түрінде жаз. Бізге мысал берген 71362 деген санды 70000 қосу 1000 қосу 300 қосу 60 қосу 2 деп жазамыз. Сонда мынаның барлығын бір-біріне қосқанда 71362 шығады. Енді біз астыда берілген сандарды қосу керекпіз. Яғни разрядты қосылғыштардың қосындысы түріне келтіреміз. Бірінші сан 902005 деген сан. Бірінші 900000-ді жазамын. Одан кейін бізде ондық, мыңдық жоқ, е? Олай болса, 2000 деп жазамын. Және оған қосамын 5-ті. 0-де еш нәрсе жоқ болса, оларға жазбаймыз қосып. Келесі 456000. Бірінші 400000-ді жазамын. Оған қосамын 50000-ді. Және оған қосамын 6000-ді. Келесі 250452. Бірінші 200000-ді жазамын. Және оған қосамын 50000-ді. Оған қосамын 400-ді.
Оған қосамын 50-ді, оған қосамын 2-ні. Келесі 950 мың 402. Бірінші 900 мыңды жазамын. Және оған қосамын 50 мыңды. Және оған қосамын 400-ді. Және қосамын 2-ні. Келесі 6-ші есеп. Мәтінді оқы. Сандарды разрядтық қосылғыштардың қосындысы түрінде көшіріп жаз. Қазақстанның солтүстігі мен батысында Ресеймен 7591 километр. Бірден жазып қояйық. 7591. Шығысында Қытаймен 1782 километр. 1782. Оңтүстігінде Қырғызстанмен 1241 километр. 1241 километр. Өзбекстанмен 2354 километр. 2354 километр. Және Түркменстанмен 426 километр. Ортақ шекарасы бар. Еліміздің құрлықтағы шекарасының жалпы ұзындығын тап. Жалпы ұзындығын анықтау үшін барлығын бір-біріне қосу керек. Яғни осы шекараны бір-біріне қоссақ, жалпы Қазақстанның шекарасы шығады. Сонда 7591 қосу 1782 қосу 1241 қосу 2354 қосу 426. Барлығын қосқанда қандай болады? Сонда Қазақстанның шекарасының ұзындығы 13394 километр болады. Енді біз осы жердегі әрбір санды разрядты қосылғыштардың қосындысы түрінде жазу керекпіз. Бірінші сан 7591. 7000 қосу 500 қосу 90 қосу және 1. Келесі сан 1782. 1000 қосу 700 қосу 82 80 болады, қосу 2. Және одан кейін 1241. Сонда 1000 қосу 200 қосу 40 қосу 1. Келесі сан 2354. 2000 қосу 300 қосу 50 қосу 4. Және 426. 400 қосу 20 қосу 6. Келесі 7-ші есеп. Есепті теңдеудің көмегімен шығар. Қала мектептерінің бірінде бастауыш сыныпта 260 оқушы, ортаңғы сыныпта 340 оқушы, ал қалғаны жоғары сыныпта оқиды. Егер мектепте барлығы 980 оқушы болса, жоғары сыныпта қанша бала оқиды? Бұл жерде бірінші бастауыш пен ортаңғы сыныптағы оқушылардың санын қосып алу керек. Сонда 260-қа 340-ты қосамыз. Және оған жоғары сыныпты қосу керекпіз, бірақ ол белгісіз, е? Олай болса x дейміз. Тең барлық оқушы 980. Міне, теңдеу құрастырылды, осыны шығарамыз. 260-қа 340-ты қоссам 600 болады да. Оған x-ті қосамын. Тең 980. Енді x-ті анықтау керек. 980-нен 600-ті азайтамыз.
Сонда x тең болады 380-ге. Сонда жауабы 380 оқушы оқиды жоғары сыныпта. Келесі 8-ші есеп. Сен оқитын мектепте қанша бала білім алады? Берілген тапсырмаға ұқсас есеп құрастыр. Берілгенін өшіріп тастайық. Берілгенін өзгертеміз. Мысалға, бастауыш сыныпта 450 оқушы оқиды. Ортаңғы сыныпта 500 оқушы оқиды. Жоғары сыныпты анықтау керек. Ал барлығы 1500 оқушы бар дейік. Олай болса, бірінші 450-ге 500-ті қосып аламын. Және оған x-ті қосамын. Сонда барлығы 1500 болды. Енді 450-ге 500-ті қоссам 950 болады. Оған x-ті қоссам тең 1500. Енді x-ті анықтау керек. Ол үшін 1500-ден x-ті азайтамын. 950-ді азайтамын. Сонда x тең болады 550. Ал бұл x дегеніміз жоғары сыныптағы оқушылардың саны 550 оқушы. Келесі 9-ші есеп, ойлан және жауап бер. Әлия мен Айнаның салмағы бірге алғанда 40 кг. Олай болса, Әлияны әдемін, ал Айнаны ай деп қояйын. Екеуін қосқанда, екеуінің салмағы 40 кг. Айна мен болат. Олай болса, Айна мен болатты қосайын. Екеуінің салмағы бірге 50 кг. Болат пен Серік бірге. Болат пен Серік 90 кг. Серік пен Арманның салмағы. Серік пен Арман. Арман 100 кг. Арман мен Әлия. Алпыс кг. Әлияның салмағы қанша? Ол үшін барлығын қосамыз. Яғни, Әлия мен Айна. Әлия мен, астына жазайыншы, басқа түспене. Әлия мен Айна. Және оған қосамын. Айна мен Болат. Және оған қосамын. Болат пен Серік. Және қосамын. Серік пен Арманды. Және қосамын. Арман мен Әлияны. Сонда тең. Мынаның барлығын қосқанда қанша болады? Барлығын қосқанда 40-қа 50-ді қоссам 90, 90-ға 90-ды қоссам 180, 180-ге 100-ді қоссам 280, 280-ге 60-ды қоссам барлығы 340 болады. Сонда тең 340. Енді бұл жерде Әлия қаншау? Әлия 1-еу және 2-еу. Екі Әлия бар. Екі Әлия. Айна. Айнадан да міне екеу бар. Олай болса, қосу екі Айна. Болат. Екеу, ә? Екі Болат. Және екі Серік. Және екі Арман. Барлығы. Осының барлығының салмағы 340. Енді әр қайсысы екеуден болып тұр. Ал бізге біреу-біреуден керек. Сонда екіні жақшаның сыртына шығарып, Әлия, Айна, Болат, Серік және Арманды қалдырам. Міне, біреу-біреуден қалды да 340-ды жазамын. Енді осының әр қайсысы қандай болды? Әлия,
айна, болат, серік, және арман. Осының барлығы сонда 340-ты 2-ге бөлгенде 170 болады. Енді қараңыздар, бұл 170 болды. Бұл жерде айна мен болат дейді, міне, айна мен болат қанша еді? 50 килограмм. Мына жерде міне айна мен болат екеуін 50 қылып жазам. Сонда әлия қосу 50. Ау кетті. Серік қосу арман. Міне, серік қосу арман 100 килограмм. Бұл да кетті, сонда қосу 100. Тең 170. Енді әлиянікін табуға болады. Сонда 50-ге 100-ті қоссам, 150 тең болады 170. Олай болса, әлияның салмағы 170-тен 150-ді азайту керек. 20 килограмм. Әлия 20 килограмм болды. Келесі 10-шы ай есебі, диаграммадан бірнеше жыл бойы салынған мектептердегі орын санын анықта, оларды кему ретімен жаз, ең көп және ең аз орын санын салыстыр. Бұл жерде жасыл түсті осындай пішіндегі фигура мектеп саны. Ал дөңгелекпен бейнеленген пішін бұл орын саны. Бізге орын санын анықта деген. Олай болса, орын сандарын жазайық. Мектептегі орын сандары 50485. Бұл 2012 жылғы. Я міне. Және 2013-ті жасайық. 46802. 2014 жылы 52591. Бұл да кетті, мынау да кетті. Келесі 52414. Бұл 2015-те. 2016-да 34873. 34, енді осы сандарды кему ретімен жаз. Кему реті дегеніміз үлкенінен кішкентайына қарай ретімен орналасуы. Олай болса, кему ретімен жазайық. Бұл жерде ең үлкені 52591. Одан кейінгісі кішкентайы 52414. Одан кейінгісі 50485. Және 46802. Және 34873. Енді бізге ең көп орын мен ең аз орынды салыстыр дейді. Сонда ең бірінші жазғанымыз бұл ең көбі. Сонда ең көбі 52591. Ең кішкентайы кему ретінде жазғанымның ең кішкентайы, яғни ең соңында тұрғаны 34873. Екен салыстырсақ, 52591 үлкен болады. Енді келесі 10 ә есебі. Сандарды разрядты қосылғыштардың қосындысы түрінде жаз, сандармен 4 теңсізді құрастыр. Бірінші сан 50485. Разрядты қосылғыштардың қосындысы түрінде 50000 қосу 400 қосу 80
қосу 5 деп жазамыз. Келесі сан 46802. 40000 қосу 6000 қосу 800 қосу 2. Және келесі сан 52591. 50000 қосу 2000 қосу 500 қосу 90 қосу 1. Келесі 52414. 50000 қосамын 2000 қосамын 400 қосамын 10 және 4. Келесі 34873. 30000 қосамын 4000 қосамын 800 қосамын 70 қосамын 3. Енді осы 5 сан арқылы теңсіздіктер жасайық. Салыстыру. 50485 және онымен салыстырамын 46802. Бұл жерде 50485 үлкен болады. Келесі. 34873 пен 52414-ті салыстырайық. 52414 үлкен болады. Және одан кейін 52591 мен 52414-ті салыстырайық. Сонда 52591 үлкен болады. Келесі 46802 мен 34873-ті салыстырайық. 46802 үлкен болады. Міне достар, біздің бүгінгі сабағымыз аяқталды. Келесі сабақтарды көру үшін каналға тіркелуді ұмытпаңыздар. Сау саламатта болыңыздар.